Сәлеметсіздер ме, құрметті менің тары көрермендерім, сіздерге арналған алдағы аптаға апталық жорамалды шығаратын боламын. Әрине, бірінші кезекте тоқтылардан бастаймыз. Тоқтылар, торпақтар, егіздер, шаяндар не күтеді алдағы аптада? Тоқтылар, тоқтылар, торпақтар, торпақтар, егіздер, егіздер белгісі, шаяндар. Алдағы апта сіздерді не күтеді? Көтеретін боламын сіздерге анық көріну үшін. Бірінші кезекте тоқтылар. Тоқтыларға бұл аптада бір ерекше энергияда жүресіздер тоқтылар, яғни бір жол жүресіздер ма, немесе жұмыстарыңызда қызуқанды жұмыс жасайсыздар ма, немесе жұмыстарыңызда сізде бұл апта өте бір көп жұмыс жасайсыздар. Заказ көп түсіп бастайтын болады, жұмысыңызда да бір ерекше лидерствоны қолға аласыздар, және де бастықтарыңыз тарапынан да сіздерге бір тапсырма өте көп түсетін болады. Жалпы жұмысыңыздағы бір лидер, бастық деген сияқты сондай бір картаның өзінде көрсетіп тұрғандай бір қолбасшылық қабілеттеріңіз артатын болады. Яғни жұмыстарыңыз көп болады, үйге келсеңіздер де бір үйдегі де жұмыстар жиналып тұрады, энергияларыңыз өте көп болады, денсаулықтарыңыз да өте керемет, денсаулықтағы да алдыңғы апталарда қиындықтар болып жүрген болса, денсаулықта жақсару бар. Жалпы тоқтылар апталарыңыз керемет, барлық жағынан жақсару, активный, энергичный болып жүресіздер. Апталарыңыз сәтті өтсін тоқтылар. Келесі кезекте торпақтар апталарыңыз кішкене қолайсыз деп айтуға болады. Апталарыңыз қай жағынан қолайсыз? Бір ішіңіздегі тұрған идеяңыз болуы мүмкін, ішіңізде тұнып тұрған бір талант болуы мүмкін, немесе бір нәрсені жасайын деп жатсыз, жалпы бір нәрсені бастайын деп жатсыз ба? Ол барлық нәрсеге қатысты мүмкін. Денсаулық, махаббат, жұмыс, ақшаға қатысты болуы да мүмкін. Ішіңізде бір зат бар, жасасам бола ма, болмай ма деген сияқты сол нәрсені қолдана алмай жатырсыздар. Сол нәрсені шығарып жасайын десеңіздер, бола ма, болмай ма деп екі ойлы болып тұрсыздар. Негізі бұл өмірде барлық нәрсені бола ма, болмай ма деп ойланып переживать еткеннен қарағанда рисковать етіп жасап тастағандарыңыз дұрыс. Негізі торпақтар өте табиғатынан еңбекқор зодиак белгілеріне жатады, және рисковать етпейтін, барлық нәрсеге өзінің трудымен, қиыншылығымен жететін зодиак белгілерінің бірі болып табылады. Сондықтан да бір жұмысты жасар кезде көп ойланып, немесе көп еңбек етіп барақ жасайды. Яғни жұмыстарыңыз жалпы бір нәрсені переживать етесіздер, бастауға қорқасыздар, ойланасыздар. Ойларыңыздың түбінде не болады деген сияқты переживать ету бар. Жалпы айтқанда, әлі болмаған жұмысты сіздер алдын ала переживать етесіздер, ойланасыздар. Сол себептен миларыңызда қорқыныш деген затты алып тастап, миларыңызға жаңа идея, жаңа жұмыс келсе, соны ойланбай бастауға тырысыңыздар. Немесе жұмыс ауыстырайын деп жатсыздар, ойланып тұрсыздар, жұмыстарыңызды смело ауыстыра беріңіздер. Немесе денсаулықты переживать етіп тұрсыздар, тексерілсем қалай болады, болмай қала ма деп уайымдайсыздар. Уайымдаудың қажеті жоқ, тексеріңіз, результатын көріңіз. Яғни бір қызға сөз салайын деп тұрсыз, ойланып тұрсыз, жоқ деп қала ма, жоқ десе де салғыңыз келсе салыңыз деген сияқты. Жалпы алдын ала болмаған затты уайымдағаннан қарағанда болып результатын көріп барып уайымдаған дұрыс. Апталарыңыз сәтті өтсін торпақтар. Келесі кезекте егіздер апталарыңыз кішігірім қолайсыздау. Сіздер өзі табиғатынан қалай айтсам болады, егіздер өте карьераға, жұмысқа берілген адам, махаббатқа қатты бет бұратын адамдар емес. Отбасы, махаббат, денсаулық деген барлық өмірдегі барлық затты сырт тастап, тек қана карьера үшін өмір сүретін адамдарсыздар ғой. Бұл аптада да тура сондай бір заттан кетесіздер, немесе бір затты уайымдайсыздар. Жалпы қатты бір нәрсені күтіп, мүмкін жұмысыңызға қатысты болулары мүмкін. Бұл жұмысыңызға қатты беріліп кірісіп жұмыс жасап жатсыздар. Жан-жақтарыңызға қарамай барлық фокусыңызды сол жұмысқа арнаған болуыңыз мүмкін.
осы аптада сол бір фокусты полный бөлген затыңыздың результаты шығатын болады. Яғни жұмысыңызға беріліп істеп, карьерам өсе ма, премия алам ба, должностым көтеріле ма деп соны күтіп жүрсеңіз, бұл апта соның барлығының воздух болып шыққанын сезетін боласыз. Яғни қанша беріліп соның результатын күтесіз, бірақ бұл апта сол қолайсыз болады. И көңіліңіз қалатын болады, кішігірім көңіл толмаушылық, ренжу, осы уақытқа дейін сонда не үшін тырыстым, неге еңбек еттім, сонда жасаған еңбегімнің результаты жоқ па дегендей бір қатты күткен затыңыздың, қатты еңбектенген затыңыздың бір сізге бір қайыры жоқ сияқты, немесе қолайсыз болып шығады, немесе қазір уақыты емес деп тұр. Возможно, сол жасаған еңбегіңіздің результатыңыз көргіңіз келіп тұр, бірақ сол қазір результаты шықпай тұр, немесе керісінше, яғни нейтрально болып шығып тұр. Соны көтере алмай кішігірім переживать етесіздер. Егіздер бірақ переживать етіп қатты қиналудың қажеті жоқ, потому что бұл апталық жорамал қысқа ғана болғандықтан бұл енді уақытша, яғни өтіп кететін жайт болып тұрады. Апталарыңыз сәтті өтсін, егіздер. Келесі кезекте шаяндар апталарыңыз бір күреспен өтеді. Арпалыс күрес, яғни ішкі состояниенің күресі емес, бұл сыртқы состояниенің күресі. Возможно, адамдармен арпалыс күрес мүмкін сіздің, например, бір принциптеріңіз болуы мүмкін, бір айтатын пікірлеріңіз болуы мүмкін, бір жеке басыңызға қатысты болуы мүмкін сіз бір жасап жатқан оқуыңыз, біліміңіз, жасап жатқан еңбегіңіз өзіңізге бір приятно болуы мүмкін, бірақ сырттағы адамдар келіп сізге соны жекеңізге өтіп сондай айтатын болады. Бұлай жасама, дұрыс емес, зачем, мынаны істейсің деген сияқты сөйтіп айтады. Ал ол сізге ұнамайды, сол өзіңіздің мнениеңіздің дұрыс екенін адамдарға доказать еткіңіз келіп, және адамдар сізге былай жаса деп жан-жақтан талайтын болады. Солай адамдармен күрес болады десек болады. Негізі шаяндар өз табиғатынан адамдар келіп бір конфликт айтса, немесе бір нәрсе совет айтса, былай жасасай деп айтса, қойшы деп просто да қалдыратын адам емес. Шаяндар табиғатының жұрттың мнениясына тәуелді, адамдардың айтқан сөздерін қатты көңілге қабылдайтын зодиак белгілерінің түрі болып табылады. Сондықтан бұл күресіңіз сонда, яғни өз пікіріңізді қорғауыңыз мүмкін, немесе бір жұмыс жасап жатсыз, сол жұмысыңыздың жақсы екенін жұртқа көрсетемін деп, дәлелдеймін деп күресуіңіз мүмкін. Сондықтан шаяндар, сіздің жеке өміріңіз, сіздің принципіңіз, сіздің өміріңіз сіздің өзіңізге ғана керек. Адамдар айта береді, сөйлей береді. Олардың сөйлеген сөздерін көңілге алып, оларға кері ответ қайтарып, өзіңіздікін доказать етіп, өзіңіздікін дәлелдеп қажет емес. Дәлелдеп жасаған сайын сіз күресе бересіз. Ол күрес не істейді? Сіздің энергияңызды жеп қояды. Сондықтан менің өмірім сендерге керек емес, сендердің өмірлерің маған керек емес деп четко граница қойып алыңыздар. Жұрттың сөзін, адамдардың әңгімесін өзіңіз қабылдамаңыз. Барынша аптаңызды тыныш, спокойно өткізуге тырысыңыз. Сол кезде аптаңыз сәтті өтеді. Апталарыңыз сәтті өтсін. Келесі кезекте бізде арыстандар және бикештер. Таразы, Саршаянға апталық жорамал шығарамыз. Арыстандар, апталарыңыз қандай болады? Так, арыстандар. Бикештер, таразылар. Таразы, енді Саршаян. Апталарыңыз қандай болады? Қайтамыз. Так, арыстандардан бастаймыз. Арыстандар дейді. Арыстандар, кішкене апталарыңыз сәтсіз деуге болады. Енді бір ондай қатты проблема, опасность деген сияқты жоқ, крупный проблема емес, сізге шабуыл ретінде сыртыңыздан өсек жүреді, немесе сіздің нервіңізге айтатын сөздер айтады. Жалпы айналаңыздағы адамдар, достарыңыз, мүмкін ер адам болсаңыз, достарыңыздың арасындағы тоже отбасы жағдайыңызға тиісуі, немесе өзіңізге тиісуі, немесе сырт келбетіңізге тиісуі, жалпы просто адамдардың сізге сөздері сізге жақпайтын болады. Адамдардың сөздерін көтере алмайсыз. Ана киімді кимейсің ба, немесе сен әйелің андай ғой, или андай ғой деген сондай сөздер сіздің изжогыңызды шығарады. Потому что арыстандар сөз көтере алмайды. Арыстандар мінездері сондай ғой, өздерінің ғана болғанын қалап тұрады, өздерін бастық, өздерін біріншілік сезініп тұрады. Қасындағы адам келіп, приказ емес, просто давай деп бір комплимент немесе сөз айтады ғой, енді мнение деген сияқты қабылдамайды ғой енді олар. Сондықтан осындай кішігірім сөздер жүруі мүмкін. Өсек аяң емес, енді бір әңгіме сізге айтылатын сол сөздерді сіз көтере алмайсыз. Отбасыңызда да әйеліңіздің сізге сондай айтатын сөздерін көтере алмайсыз. Немесе әйел адам болса тоже
күйеуіңіздің артық әңгімесін көтере алмайсыз, балаларыңыздың сөзін көтере алмайсыз, жұмысыңыздағы коллективтердің айтқан комплименттері немесе былай жасаса деген советтерін көтере алмайсыздар жалпы. Солай бұл апта сөз көтере алмай, әр сөзге ілініп, адамдардың сізге айтқан сөздерін көтере алмай, солармен сөзге келіп, немесе өз мнениеңізді до конца қорғап, солай жалпы сөзбен апталарыңыз сондай негативный өтеді. Сондықтан арсандар бос сөзбен өткізгенше ол сөздерді елемей өз жұмыстарыңызды жасасаңыздар, немесе негізі апталарыңыз өте сәтті. Бірақ енді сөзге ілігіп кете берем десеңіздер, өз энергияларыңызды құртып, өз настроениелеріңізді түсіретін боласыздар арыстандар. Апталарыңыз сәтті өтсін. Келесі кезекте бикештер. Бикештердің апталары өте керемет. Бикештер прям супер деуге болады. Апталарыңыз өте сәтті. Бір қолдарыңызға ақша түсуі мүмкін, немесе айлықтарыңыз, немесе премияларыңыздар ма, жалпы ақшаға қатысты өте сәттілік, яғни мына әлемді өзіңіз басқарып тұрғандай болып тұрасыз. Қолыңызға бір сумма түсуі, немесе подарка түсуі мүмкін, немесе өзіңіз отбасыңыздағы адамдар сізге сыйлық сыйлауы мүмкін, еңбегіңізді бағалауы мүмкін. Енді бикештердің мінездері табиғатынан ондай тәкаппар деуге келмейді, бір талапшыл адамдар ғой. Тазалықты жақсы көреді, әділеттілікті жақсы көреді, бір жұмыста болса да жұмысын как положено беріліп жасайды, енді керемет, идеально қылып, босқа воздух жүретін адамдар емес та бикештер. Үйде де сондай тазалықты, тәртіпті жақсы көретін адамдар. Вот осы сіздің мінезіңізді бикештер осы аптада бір адамдар көріп бағалауы мүмкін. Бастықтарыңыз должностарыңызды көтереді, немесе бағалайды, немесе отбасыңыздағы адамдар сізге рахметін айтып бағалайды деген сияқты жалпы жан-жақтама сізге айтылатын жақсы әңгімелер, жақсы сөздер, жақсы сыйлықтар, жақсы ақшалар келуі мүмкін. Бұл яғни финансқа, жұмысқа да байланысты, немесе денсаулыққа байланысты болса, тоже мазалап жүргендеріңіз болса, өте керемет, энергияңыз көп болады. Және отбасыға қатысты өте керемет көңіл-күй, жалпы бикештер апталарыңыз өте керемет, сәтті өтсін. Келесі кезекте таразылар. Таразылар керемет. Таразылар негізі таразылардың мінезінің өз табиғатынан андай равновесиені жақсы көреді ғой. Бір жалпы біреуді жамандап өсек айтып бара жатса да сәл екінші жағын көтеріп андай қылып деген сияқты. Сондай примерно киім іліп, зат іліп, например, сушилкаға зат іліп жатсаңыздар да екі жағына бірдей ілгілеріңіз келіп тұрады, например, бір жағына салмақ түсіп кетпесін деген сияқты мінездеріңіздің өзі осындай ғой. Бұл аптада сол мінездеріңізді рөл ойнайтын болады. Әйел адам таразылар болсаңыз, бір сырласатын керемет қасыңызда подругаңыз, әйеліңіз, немесе то есть подругаңыз, немесе жақын адамыңыз болады. Сонымен бірге керемет сөз айтатын, сөйлесесіздер, энергия көтересіздер. Плюс әділеттірек орнатқыларыңыз кеп тұрады, біреуді қорғағыларыңыз кеп тұрады. Осы аптада бір әлсіздерді қорғағыларыңыз кеп, немесе біреуге көмектесуіңіз мүмкін таразылар. Егер әйел адам болсаңыздар, сондай бір адаммен жақсы общение, сөйлесу, сондай керемет көңіл-күй, энергияның жоғары басымдығы болады. Ер адам таразыларда қастарыңызда осындай әйел адам сіздерге көмек ретінде жүреді. Қасыңыздағы әйеліңіздің энергиясын сезінетін боласыз. Әйеліңізбен ақылдасатын боласыз, бірге сондай шешім қабылдайтын боласыз. Бірақ бұл аптада таразылар сіздерде бір адамдарға бір көмектесу, бір өзіңіздің яғни таразылығыңызды нақты таразылайтын, біреуге пайдаңызды тигізетін, біреуге кішігірім сөз жәрдем болса да, немесе көмек ретінде болса да көмектесетін, сол арқылы ләззат алатын аптаңыз. Таразылар жаман емес, апталарыңыз өте сәтті өтсін. Келесі кезекте сары шаяндар. Сары шаяндарды бұл апта кім ренжітеді екен деп қойды. Сары шаяндар апталарыңыз негізі жаман деп айтуға келмейді. Бір әйел адам сары шаяндарға жалпы бұл аптада бір ер адамның қысым көрсетуі болады. Отбасыңыздағы ер адамның, күйеуіңіз яғни қатал болады ма, соның қысымы болады ма, немесе бір жұмысыңызда болуы да мүмкін. Ол жұмыс орныңызда бір ер адам болса, жалпы өміріңізге бір қатысты ер адамның сізге кішігірім қаттылығы болады. Мүмкін сіз бір жұмыс жасайын деп жатсыз, бастайын деп жатсыз, бірақ сіздің жасайтын жұмысыңыздың шешімі, яғни сол ер адамның қолында деуге болады. Бір ер адамға деген зависимость. Бір зат сатып алайын деп жатсыз, бірақ ақшаны беретін ер адам. Бір жұмысыңызда жоба қорғап жатсыз, бірақ сізге көмектесетін ер адам, шешім қабылдайтын ер адам. Өміріңіз сондай бір ер адамға байланысты болады. Сары шаян әйел адамдарға бұл қатысты. Ал ер адамдарға қатысты, ер адамдар өздеріңізді бұл аптада өте қатты манипулятор қылып ұстайсыздар. Ер адамдар біреуді бір жаншып кеткілеріңіз келеді, немесе манипуляция жасағыларыңыз келеді. Бұл аптада бір өзіңізді бастық сезініп, солай басқа адамдардың мнениясына қарамайсыз, немесе менің алдыма кешірім сұрап келсе екен деп бір андай өкпелеп ренжіп отырасыз ғой. Енді бір
мен қалай да алдына келтірем деген сияқты ер адамдарда осындай болуы мүмкін апталарыңыз сәтті өтсін. Мергендер апталарыңыз қандай болады, күтетін боламыз. Мергендер, сіздерді не күтіп тұр? Аптада қандай өзгерістер бар? Ойбай, мергендер. Келесі кезекте тау ешкілер. Келесі кезекте су құйғыштар. Келесі кезекте балықтар. Аптада сіздерде қандай жаңалықтар болады? Мергендер апталарыңыз да бір көз ашылатын деп айтуға болады. Негізі бір заттан кету. Мергендер апталарыңыз кішігірім қолайсыз, бірақ дұрыс бағытта қолдана алсаңыздар, депрессиядан дұрыс шыға алсаңыздар өте сәтті. Жұмыстан кетесіз ба, немесе бір шаршатқан уже не ары не бері болып жүрген жұмысыңыздан кетесіз, немесе отношения кризисте болса, шешім қабылдай алмай жүрсеңіз, тоже отношениеңіздің точкасын қоясыздар, немесе денсаулықпен мәселе болып жүрген болса, денсаулықтың точкасын қойып тексертетін боласыздар. Сондай жалпы өмірлеріңіздегі бір қажытқан, шаршатқан, ары бері қылып екі ойлы болып шешім қабылдай алмай жүрген заттарыңыз болса, осы аптада сол заттың, яғни кету, сол затты шешу решениесін табатын болсыздар. Не бар болады, не жоқ болады дегенде апталарың жаман емес, мергендер сәтті өтсін. Келесі кезекте тау ешкілер. Тау ешкілер апталарыңыз өте сәтті, бірақ мүмкіндікті дұрыс қолдана алсаңыздар, егер сіздердің апталарыңызға тау ешкілер бұл апта бір керемет бір мүмкіндік келіп тұр. Досыңыз, немесе әйеліңіз, қасыңыздағы өте жанашыр адамыңыз сіздің жағдайыңызды ойлап сізге бір ұсыныс беріп тұр, мүмкіндік беріп тұр. Давай мынаны жаса, былай жаса деп бағыт-бағдар мүмкіндік көрсетіп тұр, бірақ сіз соны көрмей тұрсыз. Мүмкін көріп тұрсыз, бірақ қалап тұрған жоқсыз, немесе сеніп тұрған жоқсыз. Жоқ, жасағым келмейді дегенде итеріп қабыл алмай тұрсыз, бірақ ол мүмкіндіктің болашағы, яғни керемет болып тұр, соны көре алмай тұрсыз. Мүмкін сізге адамдарға деген сенімділік керек, немесе сол мүмкіндікті больше полный ақтарып, не мүмкіндік подробнее білу керек, түсіну керек. Және сол мүмкіндікті барынша қолдана біліңіз. Бұл мүмкін денсаулықтан болуы да мүмкін, бір жеріңіз мазалап жүрсе, что осылай жасасаң жасалады деген сияқты. Немесе бұл мүмкін жұмыста болуы мүмкін, должность көтерілу, немесе бизнес ашу мүмкіндік, қасыңызда бір адамның советі, немесе отбасылықта болуы мүмкін. Үйленейін деп жатсыз, бір қыздың сондай сәті түсіп тұр, үйленетін, бірақ тоже қорқақтап жатсыз деген сияқты. Сондай бұл кез келген заттың өміріңіздегі мүмкіндік, жақсы жағынан қарай келетін, соны дұрыс қолдана білсеңіз жеткілікті. Келесі кезекте су құйғыштар. Су құйғыштар апталарыңыз жаман емес, апталарыңыз өте керемет. Бір көктемнен кейін, то есть қыстан кейін көктем шығып, бір сондай керемет көңіл күйді сезетін апталарыңыз деп айтуға болады. Өте сәтті апталарыңыз. Алдыларыңызда бір жақсылық, новыйдан энергияларыңыз пайда болады, немесе өмірлеріңізге жаңадан адам келуі мүмкін, бір сүйген адамдарыңызбен қосылу, махаббат, бақыт. Ерлі-зайыпты су құйғыштар үшін отбасылық, татулық, бақыт, яғни бірге тойға барасыздар, бірге көңіл көтересіздер, бірге уақыт өткізесіздер, бірге қонақ күтесіздер. Жалпы бір-бірлеріңізді деген өте жақсы түсіну, бір-бірлеріңізге деген махаббат, сүйіспеншілік, немесе бұл білдіреді екеулеріңіздің бір бала жоспарлау, немесе балаларыңыздың қуанышын көру, сондай бірге уақыт өткізетін отбасылық керемет уақыт су құйғыштар. Жалғызбасты су құйғыштар үшін де апта өте сәтті. Несімен сәтті? Яғни сүйген адамыңызды жолықтыруыңыз мүмкін, немесе үйленуіңіз мүмкін, сүйген адамыңыз сізге сыйлық беруі мүмкін, сүйген адамыңыздың жақсы қырларын біле білуіңіз мүмкін, немесе үйленуге ұсыныс жасауы мүмкін. Жалпы махаббат аптасы деп айтуға болады. Су құйғыштар апталарыңыз сол жағынан өте керемет, эмоцияның аптасы. Денсаулықтарыңыз да керемет болады, энергияларыңыз да тұрақты болады, ақша жағынан да қиындықтар болмайды. Жалпы қуаныштың аптасы. Су құйғыштар апталарыңыз сәтті өтсін. Балықтар апталарыңыз кішігірім сәтсіз деп айтуға болады. Неге? Балықтар бұл апта бір нәрсені қатты переживать етіп, немесе тырысудың қажеті жоқ.
отбасылы болсаңыз тоже отбасыңызбен отношениеңізді жақсартуға жұмыс жасап жатсаңыз, жұмысыңызды қажырлы еңбек етіп жұмысыңызды өзгертуге, немесе декретте болсаңыз қиналып жұмыс жасауға, жұмыс іздеуге, жаңадан жұмыс бастауға, немесе ақшаға қатысты модный темаларға ақша салуға деген сияқты өте сәтсіз. Бұл аптада еш нәрсе жаңадан бастамаңыз, еш нәрсе өзгертпеңіз. Аптаны барынша тыныш, бір қалыпты өткізуге тырысыңыз. Неге? Себебі бұл апта бір нәрсені жасаймын деп қатты тырысқан сайын керісінше, яғни бағытты кері кетіп қалуы мүмкін, минусқа кетіп қалуыңыз мүмкін деп айтуға болады. Бұл аптада барынша тыныш, сабырлы, қалай бар солай қабылдап өткізуге тырысыңыз. Денсаулығыңыз болса да өзгертуге тырыспаңыз, отбасылық жағдайыңызды өзгертуге тырыспаңыз, жұмысыңызды өзгертуге тырыспаңыз, энергияңызды өзгертуге тырыспаңыз. Жалпы не болса да соны бір қалыпты ұстап тұруға тырысыңыз. Себебі бір нәрсені өзгертуге тырысқан сайын өміріңізді қиындатасыз, денсаулықта қиындықтар болуы мүмкін. Физически ауыр жұмыстар жасап, үйіңізге ремонт жасаймын деген сияқты сондай салмақ салып қоятын болсаңыз, денсаулықта нашарлап қалуыңыз мүмкін. Біреуге қарыз ақша беріп қойсаңыз, ақшаңыздың қайтуы қиын болып қалуы мүмкін. Жұмысыңызды ауыстырсаңыз, жұмысыңыз сәтсіз болып қалуы мүмкін. Күйеуіңізбен немесе ер адамдар әйеліңізбен ренжісіп жатсаңыздар, тоже бір-бірлеріңізді көтере алмай екіге айырылысып кету деген сияқты сондай өте сәтсіз жағдай. Бұл апта барынша бір қалыпты тыныш өткізуге тырысу керек. Негізі балықтар өз табиғатынан манипуляцияның адамдары ғой, енді манипуляцияны скрытый түрде істейді, чтобы маған жаны ашысын деген сияқты, өзін сондай бір маған келсін дегендей қылып тұрады. Бұл апта ондай манипуляцияны да ешкімге жасамауға тырысыңыздар. Апталарыңыз сәтті өтсін.